Досым, мен 3-ке дейін санаймын. Ал сен сабаққа барғың келмесе, лайк басып үлгер. Бәріңізге сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Сіздермен бүгін мен, Маша, және қасымда Балақай және де Аю. Достар, короче, достар, бүгін біз, өздеріңіз көріп Сәлем, тұрғандай, біз қорқынышты үйге келіп тұрмық. Иә, Аю, сәлемдесіп кетіңдер менің подписчиктеріммен. Қалайсыздар, достар? Давай. Сәлем, достар, бүгін мен, Балақай. Я я я я. Короче, достар, ойлаңыздаршы, біз деген бүгін мынандай қорқынышқа келдік. Короче, бұл жақта өздеріңіз көріп тұрған шығарсыздар, андай, қарасай, тыкваның бар ғой, қарасай, ішін не істеп тастаған ғой. Хэллоуин болып жатыр. Хэллоуин болып жатыр ғой, соны айтамын. Короче, достар, біз сөйтіп мына жақтан көреміз, қарасай, мынаны қара, бірдеңе жазып қойыпты. Ема. Жерге арналған Не ба? қойған? Бірдеңе жазып қойыпты оны. Мусор ғой, мына мусорларда түнде Айтам. жүруге болмайды. Ойыншық, Мусор жүр. ойыншық. Жындар жүреді, Алма, балақай, алма, кет алма, деймін. алма, алма. Маған ойыншық. Ей, алма деймін, жынды. Неге? Елестер бар ғой бұл Шықпас жақта. екен ғой мына балақай. Ойыншық болса, не ала Неге? бересің ба? О, әдемі ойыншық қой. Ой, жынды екен, қуады екен ғой. Аю, Кеттік, ей. да. Давай, давай, үйге кірместен бұрын. Ей, мынаған қарасай, мынау не? Могила. Мәссаған, достар, мынаны қараңыздар, мына жаққа мынандайлар салып тастаған ғой мыналар дейтін. Капец. Адамдардың Адамдардың. жатқан жері жайлы болсын. Достар, Топырағы торқа болсын. ана мен телефон көрсетіп тұр екенмін ғой, айтпақшы. Достар, давайте ютубқа, ютубта отырсыздар ғой сіздер, мына каналға кіріңіздер. Елес! Ей, Елес шығып кетті алдынан. Ана жерде. Аш, достар, короче, каналға Не? тіркеліп кетіңіздер. Мынау бар ғой, бүйтіп subscribe деген бассаңыздар, мен каналға тіркелесіздер, ешезаға көп подписчик жетеді. Достар, давайте бәріміз тіркелеміз. Ендеше біз деген дальше елес іздейміз. ей, не болып жатыр? Ашылмай ма? Ашмайды ғой. О, ашылды ғой. О, мынаны қара. Ема. Ей, ана артында, ана артында елес тұр. Кім анау? Ей! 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 Мынау не елес мынау? Шық, шық, шық. Қаш, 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 қаш. Ей, соны шыға алмай қаламын ғой мен де, балақай. Сен байқам. Сен е, балақай, не істеп тұрсың? Білмеймін ғой, шықты ғой мен. Жақындап. Шығыңдар, шығыңдар, біз Кет, жеп кет, кет, қоймасын. кет. Ема, жапты, жапты, жапты. Ойбай, есік жауып таста. Жапты, жапты, Жабылмай ма жапты. несі? Жапса есікті. Жаптым, жаптым, жаптым. Капец, аю, анау не елес? Қо. Қақтан шыққан елес анау дейтін. Білмеймін ғой. Білмеймін ғой. Короче, дос, сен Әмірдің сөзін қайталап. Кеткен жер, үйге кірейік. Үйге емес, Ема. мына кірмедік қой, тұра тұрсай бергесей. Мына көрейік те. Мына қараса, адамның басы жатыр ғой. Ей! Ей! Кет! Капец. Мама, жүрегім. Достар, елес жүр ғой. Мынаны қараңыздар. Адамның басын мына жерге елес шақырған ғой, ә? Қарасай. Соны айтамын, Мама. свеча қойып қойып қарасаңыздаршы. Шықты. Еме, іш. Ей, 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 что же мынау? Ей, Немене біле мынау ма? Құтыршақ. айтам. Елес. А, ішіне жын кіріп кеткен мына балақай, жаңа көрдің ба, мусоркадан шықпай қойды ғой. Жын кірді өзі баланың ішіне. Сондай ма, не? Балақай? Так, Жоқ. гараж бар мынау. Мынау не вообще, мынау не? Телепортация ма, мынау не? Түсініксіз мынау. Артында не бар? Аңғара. Мәссаған, достар, зомби ғой, зомбидің несі жатыр ғой, трупы жатыр. Қарғаларды қарасай, адам жеп жатыр қарғалар. Бәрі біле Капец, қарғаларға, достар. е? А, зомби! Ема! Ема. Зомби тұр ғой. Салам алейкум, зомби. Аузы ашылып Уалейкум ұйықтап отыр. ассалам. Достар, зомби тұр ғой. Ей, байқаңдаршы, ал елестер алдымызға алып шықпасын, аяқта елестер көп екен ғой слишком. Жүрсеңдерші, қай Солай барсайын. Жүрсең, ана А. гаражды қарамадық қой. Қайсы гараж? Аңғарсай! Мәссаған, ай, аңғара. Ема, не болып жатыр, қане көрейік. Е, анау не, тесік. Қой. Так, не ғой? Мыналар зерттеген ғой. Мына қарасай, ана қозғалып тұр ғой, ана қарасай, құбыжық тұр. Ема. Капец. Е, бұлар білесің ба? Аңғара, аңғара, аңғара. Уай! Е, Тұр, тұр, айтайыншы, тұр. айта салайыншы, айта салайыншы. Көріп көріп тұр ма, көріп тұр ма? Вроде жоқ, көрінбей тұрсың. Көрінбей тұр ма? Көрініп тұр ғой, мақұл ба? Ой, Қамап қойды ғой. прикол түсінбейді екенсің. Ишак бас екен ғой мына балақай. Түсіндір. Е, үйге кірейікші. Қай жаққа келіп едің сен жаңа? Үйге кіреміз ба? Жоқ, анаған іш. А? Не мынау? Білмеймін. Мынау не, портал ма? Портал шығар, е. Айқайлап Кірмейді жатыр. ғой. Не бар мынау үйде? Аңғара, телевизор Обычный үй ғой. біреу звондап жатыр ғой. Ема. Кеткендерші. Кім қай жақта звондап отыр? Соның біреуін Е, мынаны қара, аю, мынаны қараңдар. Е, ана қараса, түрін қараса. Не портрет мынау? Не Қара, кімнің кассета сурет? тауылдым. Оны ша. Телевизор тығу керек шығар біз. Ойыншық, мынаны қара, ойыншық қара. Ойыншық па? Ойна енді сол ойыншықпен. Йо! Ойыншық, ойыншық, ойыншық. Ема! Кассетаны қостың ба? Иә. Не көрсетіп отыр бізге? Мына қай қыз мынау? Йо, достар, бірдеңелер көрсетіп жатыр. Көргім келіп тұрған жоқ, достар. Мә, достар, қорқынышты ғой. Өшірші, өшірші, өшірші. Так. Өшіреміз оны. Өшпейді ғой, ё-моё. Төбеге барып дұрыстап қарайық, или басқа жер жоқ па уже? Екі тағы екі бөлме ма тек? Асты үсті. По идее. Мына жерде мусор тастеген. Біреу звондап жатыр, естіп жатсыңдар ма? Қой, Жоқ. міне телефон міне тұр ғой, звондап жатса. Әні. Ей. Міне, міне, міне. Төменде міне тұр ғой телефон. Сол бағанадан бері звондап жатыр ғой біреу. Ду-ду-ду-ду. Алса енді. Достар, кім естіді бағанадан бері жазыңыздаршы Ей. комментарияға. Ау, Ей! Аңға қара, аңға артына қара, артына қара. Е, ма, заттар қозы. А! Елес! Ей, қаш, елес жүр. маңдаш, Елес Қаш, жүр ғой. елес кіріп кет. Дала шық. маңдаш, Я, үйдің ішінде елес тұр ғой. Елес жүр де, Маша. Маша. Маша, сенбеймін, елес Сенбеймін деген шаға ғана өзің көрдің ғой, елес бар екен. Ей, шіле, қасымда жүрмей шығар. Артымызда тұрды да резко бір секунд жоқ болып кетті. Есік жабылып қалды өзіміз. Білем ғой. Соңғы елес жоқ айттым ғой, елес кірмеймін мен. Қуыршақ өсіп кетіп баратты, ебады. Міне, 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 міне. Қаш, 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 үйдің қаш, артына қаш, қаш. үйдің артына. Мәссаған, сұра, елес көрдіңіздер ма? Біз мынаны елес ұстауымыз керек. Ей, мені жеп қойғысы келіп тұр ғой мынау. Қой, ей, қашсай. Иә, Не істейміз енді Мажа бұл жақта? не істейміз деген Порталға өтіп кетеміз ба? Маш, е, бізге Әмеш. әнші қарау керек аяқ, достар, жазыңдаршы, мына чё-то қызық болып тұр ғой, иә. Мына мен Е, қарасаңыз, полиция келіпті ғой. Или бағанадан бері тұр ма? мен Ә, мент! Мент! Ей, Құмаш бағана бері. Полис! Полис! Ей, ол қаңғы жол дейтін. Ой, машинасы әлі, машинасымен отырып қашып кетейік та, машина мына елес дейтін, а бізді өлтіріп тастайды ғой, ей, сосын өлтіріп Маша. тастаса бір бірдеңе болады ғой, жаман біледі ғой. Түс, көрейік Қалай өтіп кетті мынау? та. Ананы көрейікші. Ананы көргім келіп тұр. Түс. Мына астында не бар екен? Көрейік. Сол астында бірдеңе бар сияқты осының, ә? Иә. Ана қарасай қан қан болып отыр ғой. Көреміз ба ашып? Ашылмайды екен бірақ. Ашылмай ма екен? Ештеңе жоқ астында, ештеңе жоқ. Камера не Жоқ, істеп тұр? ішінде. Тұра, камера бізді Жоқ. тұр ғой. Соны айтамын, ей. Е, түсірме, түсірме. Камера ма? Е, балақай сен бар ғой. Не? Сынып қойған Қара, ей, кімнің киімі мынау мысалы ше? Түсініксіз вообще. Нефрлардың киімін киіп кигізіп қойған қарасай. Е, Құмаш нефрлардікі емес қой бұл. Шайтанға бағынатын адамдардың киімі ғой. Ема. Емес. Нефрлар ғой сол. А, қойшы. Ема. Ана Ей, мына жаққа қарай барып көрейікші. көрейікші кет. Ойбай. Ойбай, ойбай. Не болып отыр? Так. Е, ана полицейский машинаны қарасай. Жабық есік. Жабық па? Бұяққа біреу жатыр Ей! ғой. Мына не үшін Мәссаған, қақпаған ғой? мына қара. Ема. Ей, мынау бір спецназ ба бірдеңе ғой или? Полис. Ей, Подъем! Тұрсай! Е, анау немене іштен қалай-қалай көрінеді? е, мынау. Ема. Елес бізді Иллюзия алдап ғой мынау. Бізді алдап Мына отыр елес елес. не ма? Ё-моё, не болып жатыр мына? Е, мына үйден кетіп қояйыншы, ми ашу мына үй дейтін. Е, мынау ше, Ана үйге мына барып ше. көреміз ба? Кет, кет. Ана қарасай ана үйге. Ә, Е, мына қарасай церковь қой мынау дейтін. Церковь. Капец, елестердің қасында не істеп тұр церковь дейді. Елестер қалай жүр? Біз қалай өте аламыз? А, ар жағымен өте Ана алмаймыз, жақпен өте ә? аламыз ғой, мына жақпен өте аламыз. Ол жақпен өте алмайтын сияқтымыз ба? Өте алмайсың ғой сен. А, өте алмайды екенбіз ғой. Так, Мына жақта ше, мынаны қараңдар, ей, мына жақта бір үй тұр. қайда? Мынаны қарасай, А, иллюзия болып жатыр ғой мынау аю. Қайда? Қайдасыңдар? Келсene жаққа, А, мынаны мына қарасай. жақтағы үй ма? Давай, давай барады. Ё-моё, мына қарасаңыздаршы, достар, мына үйге кіріп көреміз, а? Дым жоқ, иллюзия. Мынаны қараңыздар. Мына елес біздің миымызды ауышытып жатыр, мынаны қараңыздар. Иә, иә. Қалайықшы, что-то болмайды екен. Онда церковьтікі бір секіріп өтем, опа деп көрдің ба? Жүрмін ғой. Аяққа. Өтіп кетті. Елес қой ол да. Аю елес Елес қой. емеспін, дух қой, дух, дух. Е, дым жоқ екен үйде. Дым жоқ па? Е, онда ше тезірек кетіп қалайық мына. Шығыңдар, шығыңдар, кетіп жүріңдер. Опа! Бірдеңе дауыс шықты ғой, тытың деген капец, достар, естіп отырсыздар ма? Иә, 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 достар, иә, иә. Тезірек бірдеңе қашу сигнал керек беріп бізге. жатыр. Короче, достар, біз осымен видеомызды аяқтаймыз. Сіздерге кімге қызық болды, каналға тіркеліп кетіңіздер. Шейзаға сол кезде күнде видео шығарады. Ал, достар, давайте біз тезірек кетіп қалайық мына жақтан. Что елестер деген бар ғой, біз ұстап алатын сияқты ғой. Кет, жүгір, жүгір. Ай, қабақ, машинамен келу керек еді да сол үшін.